Автостанция маңындағы жаңа ғимараттарға қатысты тағы бір жанжал. Құрылысқа ақша салған 46 қала тұрғыны ақшасыз, тіпті пәтерсіз қалды. Құрылыс салушы құрылысты рұқсат құжаттарынсыз бастаған. Енді үйді бұзу мүмкін. Баспаналы боламыз деп барын салғандардың жағдайы нендей болмақ? Тілші тарқатсын. Бүгінгі сақылдаған аязға қарамастан адамдар автостанция маңына жиналды. Олар пәтер сату кеңсесі мен батыр деген жазуы бар үй ортасында тұр. Құжат бойынша бұл үй негізгі хан деп аталған. Жиналғандар ашынып іштеріндегін ақтарды. Но дом-то построен и качественный. Үй салынып басталғаннан бері осы жерге жиі келіп бақылап жүрдім, сапасына көз жеткіздім. Сосын жарнамасы жарқырап тұрған соң алуға шешім қабылдадым. Бұл жерде несие берілмейді, тек 100%-лық төлем арқылы жасалады деді. Бар ақшамды беріп сатып алдым. Маратта ойланбастан басқа 46 отбасы сияқты көп жылдар бойы автосервис жұмыс істеп тұрған жерден бой түзеген жаңа үйге қаржы құйған. Жеке өзі 12 миллион теңге берді. Маусым айында көшуді жоспарлап отыр едім, бірақ бұл жаңалық мені таң қалдырды дейді. Үй осы жылы маусым айында берілуі керек еді, бірақ үйді бұзып тастайды деген хабар шықты. Сосын сот басталып кетті. Халықтың айтуынша, олар құрылыс нормаларын ескермей техникалық қолдаусыз және авторлық бақылаусыз үй сала бастаған. Бұл құрылысқа бастапқы кезінде ақша салып, пәтер сатып алмақ болғандардың қазір көбі жалдамалы пәтерде жүр. Құрылыс салушы түсініктеме беруге құлық танытпады. Ең басы біздің әкімдіктен және қалалық депутаттар ретінде біз халық жағындамыз. Біз өйткені мына жерде заң бар. Қазір сот шешімі шықсын, сот шешімінен кейінгі іс-әрекетте көмектесуге біздер дайын. Біз жаңағыдай депутат ретінде қалалық мұны архитектура басқармасы бар бәрі. Бұған дейін кейбір тұрғындар үйді бұзылатын болса салған ақшасыз да кері берсін деп айтқан болатын. Бірақ құрылыс салушы оны қайтаруға асықпайды. Ал әлеуметтік шиеленістің оған пайдалы тұсы бар екені сөзсіз. Ақша құйған жұрт бәріне қалалық жауапты қызметтерді кінәлайды. Сәулет басқармасы тұрғындардың арқасында құрылыс салушыға барынша қолдау көрсетіліп, рұқсат құжаттары берілгенін айтады. Қала әкімдігінің ұстанымы бойынша бұл екі тұрғын үй бойынша толықтай қолдау көрсетілді, барлық құжаттар берілді, ешқандай қарсылық жоқ, керісінше көмек көрсетілуде. Барлық құжаттар сотқа берілді. 19-ші күні бірінші сатыдағы сотта шешім жарияланды. Әкімдіктің бүгінгі ұстанымы тұрғындардың пәтерге көшуіне көмектесу, үйді бұзбау. Екі рет бұйрық берілді, сотқа жіберілді. Бүгінде құжаттар берілді, бірақ 4 қабатқа дейінгі құрылыс рұқсатсыз, ешбір құжатсыз жасалған. Бүгінгі таңда техникалық сараптама тағайындалды. Сараптама қорытындысы сот шешімін анықтайды. Үй қалады ма, бұзылады ма? Айтпақшы, құрылыс салушы бұған дейін үлескерден заңсыз қаражат жинағаны үшін жауапқа тартылған. Жандос Бақтулы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна.